Ассалаумағалейкум. Қаңтардың 5-і, Жамбыл облысы, Меркі ауданы, Атабек атындағы мал базар. Ірі қара бағалармен таныс боласыздар. Бестен болса береміз аға. Екеуі де еркек баға? Еркек. Екеуі де еркек. 145-тен болса бересе? 145-тен болса беремін екеуін. Меркінің базары несі ма, камерасы ма? Иә. Көрмейміз ғой, бірақ ел түсіресің үйсіз. Ютубта тұр ғой базар кезетте. Меркі базар. Иә. Мына жерге түсіріп қойсайшы. Беріп қойсайшы. Әніме, қалайсың? Қанша ғана? 170, ұрғашы? Ұрғашы. 170 мың. Тура әдем шығып қалады ғой. Бәсе ұстап тұр. Қорағатының баласы еді. Қаншаға? Мынау ма? 190-ға беремін. 190-ға беремін дейді. Еркек. Қанша екен ол? 270. Қанша? 231 lira берген жоқ. Қанша? 280. 280. 280 мың дейді. 280 мың дейді. Қанша кішкентайлар? Кішкентайлар, қой, ей, мына ақымақ. Ау. А? Мынау бар миллион әдемі қылып. Көтер, жоғарғы көтер, көтер. Ассалаумағалейкум, нағашыбай. Қаншадан ағай олар? Ау. Қаншадан? 110-нан, 110-нан. 110-нан. Еркек па? Еркек екен, үшеуі де. 110 мыңнан. YouTube. Қайтып түсіресің сонда? Осылай камерасы түсіреміз. Кетесің де бағасын сұрайсың. Иә. Қаншадан? 200-ден. 200-ден. Еркектер екен. 200 мыңнан дейді. Еркектер екен. Қаншадан аға? 125-тен. 125-тен. Төртеуі де еркек, е? Төртеуі де еркек, 125 мыңнан дейді. Бұзау сиыр қанша аға? 350 мың дейді бұзау сиыры. Қаншаншы бұзау болды аға? Бірінші бұзау. 350 мың сұрап тұр. Құнажын ба? Қанша? 350. Буаз қысыр? Буаз. Буаз. 350 мың сұрап тұр. 500 мың дейді сиырды. Бұзауымен. Еркек бұзау ма? Еркек бұзау. Қаншаншы бұзау? 5-ші бұзау. 5-ші бұзау. Телеканал анау? Базар кезет. Ассалаумағалейкум. Қаншаға? Мына жігіттікі. Қаншадан? 250. 250-ден. 250-ден. Ұрғашы екен. 250 мың. Құнажын қанша? 300 мың. Кемі бар. Қысыр ма? Қысыр кемі бар. Қысыр. Саудасы бар. 300 сұрап тұр екен. Әдемі ала сиыр бар екен мына жерде. Ассалаумағалейкум. Қанша мынау? 450. Бұзауымен 450 мың дейді. Анандай білесіз бе? Брат, ассалаумағалейкум. Қаншадан ол? 270-тен. Ассалаумағалейкум. Жаңа жылдарыңызбен. 270-тен дейді мыналар. Үшеуін. Жақсы екен. Тауға барып қайтайық. Қаншаға екеуі? Қаншаға? Жарайды, жарайды аға. Ақша бермейсің, түсіре бересің. Телефон беріп қойсайшы анда санда. Подписчик көбейсін аға, береміз ақшасын. Түсірме. Қаншадан аға? Братан, байлама мал. Вообще ұстап тұрамыз. Түсірме қойшы. Сіздердікі ма? Бол, бол. Түсірме қой дейді. Мынау қанша? 280. 280? 280 мың дейді. Осы жерде көп сатады, түсірме деп. Алып сататын ағалар бар. Мына сиыр бар екен мына жерде. Қаншадан бұзауы сиыр? 500. 500? 500 мың дейді. Бойы бар екен мына сиырдың, е? Қаншадан сиыр аға? Білмеймін дейді. Жас сиыр ғой деймін. Мына сиыр қанша аға бұзауымен? 650. 650. 650 мың дейді бұзауымен. Қаншаға? 550. 550. Бұзау еркек па? Аға, еркек. Еркек бұзауымен 550 мың сұрап тұр екен. Ассалаумағалейкум. Алейкум. Қалай бар? Әлі сиыр бітпей жатыр ма? Сиыр бітпей жатыр ма? Иә, сиыр. Қанша? 600 деп. 600 мың. 600 мың сұрап тұр екен мына сиырға. Бұқа қанша? Ассалаумағалейкум. 350. 350 мың. Адам түсіріп жүрген жоқпын мен. Түсіп қалдыңыз ба? Қаншадан аға? 290-нан. 290-нан. Жоқ, российский газель ғой, российский газель. 290 мыңнан сұрап тұр екен. На свой скот. Інім, абайлаш бұларға тұра тұра қазір. Айда, айда, айда. Ассалаумағалейкум. Қаншадан? 200-ден. 200-ден? 200-ден. Бір жастан өткендер бе, е? Иә, иә, былтыр. Саудаңыз болсын аға. Қаншадан аға? Қаншадан? 220-дан круг. 220 мыңнан дейді круг. Подсос бәрі, е? Иә, подсостар бәрі. Бір жасқа толғандар да бар екен, е, мынандай ішінде. 220 мыңнан дейді. Подсостар екен барлығы ішінде. Қаншадан аға? Қаншадан? 200 мыңнан. 200? 200 мыңнан дейді аға. Қайсы? Мынау 200-ден дейді. Жоқ, 250-ден дейді. 250? Иә. Ha, 250 мыңнан дейді. 250 ма, әлде 200-ден ба? Оптом деп жатырмын. А, оптом. А, оптом 200-ден. Таңдап алса 250, иә? Дұрыс. Ассалаумағалейкум. Қаншадан аласың ол? Түсіп қалмайды оны. Аға қаншадан, ассалаумағалейкум? 250-ден сұрап. 250-ден сұрап тұр екен. Sen. Sen жатқыз енді. Тізгініңді қысқа қылып алсашы, тізгініңді. Шылаулап сал енді. 400 мыңнан. Жеті басты. Еркек аламыз дейді. Жеті басты. 400 мыңнан сұрап тұр екен. Доллар қаншадан, ассалаумағалейкум? 60 деп жатыр. 60. Еркек ұрғашы? Ұрғашы. Ұрғашы 60 мыңнан сұрап тұр. Қанша ай? Бір айлық. Бір айлық. Арғысы да ма? Арғысы 10 мың. Ол да 60 мың ба? 30? Мынау 30, мынау 60. Мына екеуі қанша, ассалаумағалейкум? Мынаны 60 деп тұр. 60. Еркек? Келісімі бар. Ұрғашы? Еркек. Еркек. Анау? 10 деп тұр. Келісімі бар. Ол да еркек па? Еркек.